Жадыраған жаз мезгілінің жарқын күнде сіздермен бірге ақпараты танымдық жаңа күн бағдарламасы армысыздар көрермен. Қасиетті жұмада тікелей эфирде өздеріңізбен қайта қауышып отырғанымызға қуаныштымыз. Бүгін маусым айының 26-шы жұлдызы. Бүгінгі бағдарламамыздың шығарылымы байланыс және ақпарат қызметкерлерінің төл мерекесіне арналып отыр. Жаңалықтың жаршысы, жақсылықтың хабаршысы болып қоғамдық ахуалдың алғы шебінде жүретін айрықша кәсіпкерлерінің қызметі қадірлі де құрметті қашанда. Ұшқыр қаламдарын сермеп, микрофон ұстаған, ақпарат айдында елеулі еңбек етіп жүрген барша журналистер қауымын айтулы мерекемен шығармашылық ұжымның атынан шын жүректен құттықтаймыз. Қаламдарыңыздан қасиет кетпесін, шабытыңыздың шыңында ұшқан құс жетпесін. Құрметті көрермен, біз тікелей эфирде жұмыс жасаудамыз, сондықтан осынау мерекемен сала қызметкерлерінің құттықтаймын, тілек жолдаймын десеңіздер мархабат. Байланыс телефоны 27-90-20, ал қала коды 72-42. Ал біз мерекелік хабарымызды бастаймыз, жолдан ары әсем ән тек сіздер үшін, қабыл алыңыздар. Мерекелеріңіз құтты болсын, Қызылорда! Хабарымызды одан әр жалғастырамыз. Журналист өмір жолаушысы дейді. Өткені тіршілігін тілшіліктен тапқан, үнемі алға қарап алысты өздеп, көшеден, кешеден бүгінді, бүгіннен ертеңді ілгері қойып жүретін қауым олар.
Сөз тізгінін ұстаған тілшілер алтын уақытын ақпарат жинауға сарп етіп, адамзатты анық әрі ашық ақпаратпен азықтандырып, еліміздің өркендеуі жолында елеулі еңбек етіп келеді. Сондықтан күн ұзақ қағазға шұқшиятын тілші қауымының маңдай тер қылған еңбегі қашанда ерен. Кемеңгер ойшылдардың журналистика саласы төңірегіндегі салмақты ойлары мен тағылымды толғандары да ақпарат саласы қызметкерлерінің қоғамдағы рөлінің маңыздылығын айғақтаса керек. Ендеше экранға тер салайық. Газет халықтың көзі, құлағы хан тілі. Журналист қоғамдағы дертті қаламмен емдейтін дәрігер. Журналистика жол жөнекей жазылатын әдебиет. Журналистика қоғаммен бірге өмір сүріп, қоғаммен бірге тыныстайды. Журналист өз газетінде сараланатын жазушы. Журналистика өзің білмейтін нәрсені өзгеге түсіндіру. Я қазақ журналистикасы тамырын тереңнен тартқан, мыңдаған бұтағы бар, жапырағы жайқалған алып бәйтерек іспетті. Оның қалыптасуы бүгінгіде жаһандық бәсекеге қабілетті болуы жүріп өткен жолының сындарлылығымен байланысты. Оның ішінде сыр журналистикасының орны қашанда ерек. Қай кезеңде болмасын, Бұқара мен биліктің арасына дәнекер болып, тың дерек көздері мен жаңалықтарды жеткізіп, барша жұртты ақпаратпен қамтуда тілшілер қауымының алар орны айрықша. Өйткені өңіріміздің әлеуметтік экономикалық дамуы, күнделікті болып жатқан жаңалықтар мен оқиғалар, өзгерістер осы ақпарат құралдары арқылы елге жетеді. Демек, аймақтағы ақпарат құралдарының сөзі қоғамдық пікір қалыптастырудың темір қазығы десек, артық айтқандық болмас. Шешендік өнермен баспасөз бетін шиырлап, ақпарат айдында үздіксіз қалам сербеп келе жатқан журналистердің еңбегі қашанда елеулі. Сөз тізгінін ұстаған тілшілер қауымы адамзатты ақиқатқа құрылған ақпаратпен азықтандырып, еліміздің мәдени, рухани өміріне өлшеусіз үлес қосып келеді. Қол бастаудан сөз бастауға ендемекші, журналистика кез келген адам игере алмайтын күрделі мамандық. Себебі журналистің бір ауыз сөзімен дүйімел ақпараттанып, таратқан жаңалықтары қоғамда қозғаушы күшке ие болады. Қазіргі таңда облыстың медиа кеңістігінде 92 бұқаралық ақпарат құралы тіркеліп жұмыс жасауда. Олардың 4-еуі электронды, 5-еуі ақпараттық агенттік, 83-і бұқаралық ақпарат құралдары. Сыр журналистикасының қарыштап даму жолында алдыңғы буын ұстаздардың еңбегі зор. Қалқабай Әбенов, Нұрділда Уәлиев, Жақсылық Бекқожаев, Жақсылық Рахматулла тағы басқасында телевизия және баспасөз саласының корифейлері сыр бойы тілшілер қауымының үлкен шоғырын қалыптастырды. Бүгінде баспасөз саласында ұрпақтар сабақтастығы жарасымдылық тауып, аймақ журналистикасының дамуына айрықша қолтаңбасымен айшықталып, өзгеше із қалдырған қаламгерлерді еске алу, олардың рухына құрмет көрсету дәстүрі қалыптасты. Алаштың анасы атанған сыр өңірі ұлтжанды, мемлекетшіл, халықшыл телеарналар мен газеттердің алтын ұстаханасы. Бүгінде олардың әрісі шетелде, берісі Алматы мен Нұрсұлтанда, сондай-ақ өз өлкемізде абыройлы қызмет атқарып жүр. Облыстық баспасөз құралдары халық рухын көтеретін, ұлт намысын жанитын қуатты құралға айналды. Қанша қиыншылық болса да, арпалысып жеңіп келе жатқан аймақ баспасөзі өзінің басты миссиясынан, ел жандылықтан, отан сүйгіштік ұстанымынан ешқашан да айныған емес. Аймақ айнасы, Қызылорда телеарнасы 29 жылдық белесінде ел дамуындағы айшықты оқиғаларды жарқыратып көрсетіп, жаңалық пен жақсылықтың жаршысы бола білді. Елдегі ынтымақ пен ауызбіршіліктің алтын тұғырына айналды. Халық пен билік арасын жақындатып, өңірдегі түйткілді мәселелердің оң шешім табуына ықпал етті. 2 жылдан бері телеарнаның онлайн режиміне көшуі көрермендердің телеарнаны аймақтың кез келген нүктесінде өзі қалаған уақытта тамашалау мүмкіндігін арттырып отырған айқын. Осыдан 7 жыл бұрын ақпараттық жұмыстың сапасы мен тиімділігін арттыру мақсатында мемлекеттік, облыстық, қалалық, аудандық бұқаралық ақпарат құралдары бір орталыққа біріктіріліп, арнайы медиа холдинг құрылса, бүгінде қабылданған шешімнің дұрыстығын уақыттың өзі көрсетіп отыр. Бүгінде өңірде электронды және баспадағы ақпарат құралдарының интернеттегі веб-нұсқалары да жұмыс жасап жатыр. Облыстық сыр бойы, Кызылординский вести, Ағмешт жастары, Ағмешт апталығы, халық, ұстаз мәртебесі, аудандық толқын, қазалы, қармақшы таңы, жалағаш шаршысы, тіршілік тынысы, өскен өңір, жаңа қорған тынысы газеттері және әлімсақ журналы мүмкіндігі зор жаңа медиа технологияның алғашқы қарлығаштары ретінде ғаламтор кеңістігінде өз аудиторияларын қалыптастырып үлгерді. Ал Қызылорда News.kz, Алаш Inform.kz,
сейхон.инфо.кз сайттары өңіріміздегі өзекті мәселелерді дер кезінде көтеріп, қоғамның ақпараттық мәдениетін жоғарылатуға атсалысуда. Маусым айында ақпарат айдында құлаштай жүзіп, жүктеген міндетті мінсіз атқарып келе жатқан 4-ші билік өкілдерінің еңбегі бағаланады. Жылдам әрі айшықты ақпараттар мен жаңалықтың жаршысы болып жүрген ойы ұшқыр, қаламы қарымды журналистерді төл мерекелерімен құттықтаймыз. Кәсіптеріңізге өрлеу, шығармашылықтарыңызға шалқар шабыт, еңбектеріңізге табыс тілейміз. Халыққа жаңалықты бірінші болып жеткізетін мамандық иелерінің жұмысы аса жауапты, қауіпті әрі қызықты. Жер шарында орын алып жатқан барлыстың басқасында жүріп, оны халыққа уақытында жеткізіп, жанкешті еңбегінің нәтижесінде қоғамда жаңалықтар таратып жүрген журналистер кей сәттері күтпеген тосын оқиғаларға да тап болып жатады. Я журналистің жүрмейтін жері баспайтын тауы жоқ. Оны қаһарлы қыз, қарлы боранда, түзде жүрген малшының қасынан да, кең жазира даладан да, егін орған комбайнердің жанынан да, ыстық цеп, цех пен терең шахтанын да, космосқа жол салған сайыпқыранда қаран батырлардың арасынан да кездестіресіз. Қай жерде еңбек адамы болса, сол жерде журналист. Ол еңбек адамының жақын досы, сырласы. Журналист үнемі алға қарап, алысты көздеп, кешеден бүгінді, бүгіннен ертеңді ілгері сапқа қойып, тыным таппай, даму көрмей жүреді. Осы айта кетейік, төл мерекеміз қарсаңында телеарнамыздың арнаулы тілшісі журналист Тәжімұрат Айжанов халық алғысы медалін иеленді. Бұл марапат президент Қасым-Жомарт Тоқаевтың жарлығына сәйкес тағайындалып отыр. Әріптесіміз бұл құрметке әбден лайық. Ол ұстанған басты талап көрерменге жаңалықты дер кезінде шынайы әрі сапалы жеткізу. Экранға зер салайық. Тәжімұрат Айжанов, ақпарат саласының бұл жауынгері қай кезде болсын, деректі шұғыл әрі мазмұнды жеткізе біледі. Әсіресе пандемия басталғалы оның тікелей эфирге дайындалған сюжеттерінен жаңалықты жылдам да ұғынықты жеткізе білетін қыры кеңірек таныла түсті. Көрермен назарын әлемге тараған кеселден құтылудың жолдарына бұрып, көпшілікке карантин талаптарын түсіндіруде сала мамандарынан кенде қалған жоқ. Барлық жолаушыны тексеріп жатыр, бірақ міндетті түрде бетперде тағуыңыз керек. Асхана қызметкерлері барлығы санитарлық талапты сақтамай жатыр. Журналистер мерекесі қарсаңында Тәжімұраттың төтенше жағдай кезіндегі еңбегі еленіп, екі бірде үлкен құрметке ие болды. Жуырда ғана талантты әріптесіміз, еліміздің тұңғыш президенті Нұрсұлтан Назарбаевтың алғысын иеленсе, облыс әкімінің қолынан ел президентінің жарлығымен тағайындалған халық алғысы медалін алды. Танымалдыққа емес, бауырмалдыққа жақын журналистке берілген бұл марапат 30 жылға жуық тарихы бар телеарнаның да беделін айшықтап, мерейін өсіріп тұрғандай. Ол жалы күнің толастамасын, әріптес. Қадірменді көрермен, мінекей жаңалықтың жауынгері әріптесіміз Тәжімұрат Айжанов та студиямызға жайғасып келіп үлгерді. Тәжімұрат, қарбалас тілшілік тіршіліктен бір сәт босап, өзің жаңа күннің төрінде отырғаныңа біз шын жүректен құттықтаймыз. Алдымен мерекемен және нау кеудеңе жарқырат таққан медальмен құттықтаймын. Бұл енді осы уақытқа дейін сенің осы журналистика саласында жүргеніңе 13 жыл болды қателеспесем, я? Осы 13 жылдан бері өзің талай марапатқа, жетістіктерге жетіп жатырсың. Ал енді осы елбасымен президенттің осы халық алғысы медалімен марапатталдың, енді бұл марапаттың орны өзің үшін бір ерекше шығар. Жалпы қандай сезімдесің, бөліссең? Саламатсыздар ма, көрермендер? Алдымен барша әріптестерімді келе жатқан мерекесімен шын жүректен құттықтаймын. Оның үстіне жаңа күн ұжымын айрықша құттықтағым келеді. Кез келген жаңалықты осы аймақта болып жатқан дүниені бірінші қонағын шақырып елге таныстыруға атсалып жатсыздар. Рахмет. Алғысымыз шексіз. Жалпы бұл марапатқа келетін болсақ, жалпы мереке деген негізі өзі адамның бір жылдық еңбегіне өз өзіңе есеп беру. Жыл бойы жасаған жұмысыңа сараптайсың, жіберген қателігіңнен қорытынды шығаруға тырысасың. Осы мереке қарсаңында, оның үстіне қазіргі таңда шынына келгенде елімізде үлкен бір қауіпті кезеңді бастан өткеріп жатыр. Осы кезде үйде отырмай, шынайы ақпарат жеткізу үшін, елге түсіндіру үшін, осы індеттің кең жайылмауы үшін барынша ақпарат беруге жұмыс жасадық. Өзің үй көрмей күні-түні жүрдің. Сол еңбектің бағасы деп есептеймін. Енді мен ғана емес, шын айтқанда бұл
марапаттын артында осы телеарна ұжымы тұр. Қасында жүрген осы жаңалықтарға әріптестерін дәл менен де кем жұмыс істеген жоқ ешқайсысы. Оның үстіне телеоператорларымыз бар, монтажерларымыз, режиссерларымыз барлығы да барынша шынайы дер кезінде ақпарат беруге тырысты. Қаншама адамның еңбегі маңдай тері жатыр дейсің бұл марапаттың. Енді Тәжімұрат, жалпы өзіңді былайғы жұрт, сенің ерекше жалпы салмақты әрі сараптамалық сюжеттерің арқылы енді жақсы таниды. Тіпті әлеуметтік желілерде сені Тәжімұраттың таңғажайып трюктері деп арнайы хештег деп сенің осы арнайы жасаған стендаптарымен бөлісіп жатады көпшіліктері, иә. Расында енді сен сюжет әзірлегенде екінің бірі басын бәйге тіге бермейтін бір қиын жауапкершілігі мол салалар таңдап жатасың. Енді бізді қызықтырып отырған, енді барша көрермендерде бұл сауалды қойғысы отырған шығар өзіңе. Өзің төрт бірдей балаларың бар, жұбайың бар, ата-анаң, бауырларың, жақындарың бар дегенде. Енді сондай басыңды бәйге тігетінде сондай бір қиын трюктер таңдап жатасың өзіңе. Мәселен, мұзға түсіп кеттің, суға түсесің, жоғардан жіппен жүріп секіресің. Сондай кезде бір бойыңды қорқыныш, артында қаншама жақындарың бар, қалай болады екен деген бір үрей, қорқыныш болмайды ма? Жалпы журналистика адам жан дүниесімен жақсы көретін мамандық. Кез келген адам, енді бұл мақтанып айтқанда емес, кез келген адам журналист бола алмайды. Дұрыс айтасыз. Бұл мамандықты жақсы көре білуің керек. Жалпы негізі өзі стендап деп жатамыз ғой, жаңа айтып жатқанбыз. Ол стендап болғасын іс-қимылдан тұратын дүние. Көшеде тұрып бір ақпаратты айта салсаң, ол көрерменге шынайы жетпеуі мүмкін. Сен іспен көрсете білсең, сол кезде шынайылығың соны түсінеді көрермен. Мен кез келген осы кезге дейін де жасалып жүрген стендапта реті келсе, барып тұрған түсірілім жерінде сондай дүниелерді іздеп тұрам. Сосын жаңа негізі телеоператорлармен біз жалпы бірге жұмыс істейсің, тандем, онымен түсінесе білуің керек, ыммен көзбен түсінесе білуің керек. Менің ерекше нәрсе іздеп тұратынды ол кісілер де жақсы түсініп тұрады. Мен байқамай тұрған нәрселерді ол айтады. Тәжімұрат, былай істесең жақсы болады деп. Сондай ойдан туған нәрсе биыл осындай ерекше трюктер енді көп болды. Иә, биыл көп көзге түстің. Ең басы сол мұздан басталып кетті. Иә. Басқа аймақтағы әріптестеріміз бірінші жасаған. Олар жіп байлап алып жасаған, сен жіпсіз түстің. Қауіпсіздікті сақтап барлығын жасаған. Одан кейін маған сондай ұсыныс болды іште. Бұдан да асырып жасай аласың, көр деп. Енді одан кейін бар суға түсіп кетуім керек болды. Төтеншіліктердің өзі қорқытты шынына келгенде. Бірақ енді 2 минуттың ішінде судан алып шығатын мүмкіндігіміз бар дегеннен кейін мен өзіме сендім. Бірінші кезде жіп байлап түсіп көрдім арқаммен. Одан кейін қатты өзіне қорқыныш болмағаннан кейін жіпсіз тәуекелге бардым. Ең қызығы осы мұзға түсіп кеткенім. Деген әрі қарай менің қызығушылық ояна бастағаны бір көрермен звондап, хабарласып, мен сол балық аулауға барып, дарияның жұқа жеріне түсіп кетіп едім, алдыға қарай әрі бері ұмтылып, шыға алмай мен болды өмірмен қоштасқан шығармын деп ұмтылып аттым деп барынша. Сөйттім де сіздің осы жасағаныңыз есіме түсіп кетіп, арт қарай шығып, аман шықтым, содан кейін сіздің өміріңіз тауып алып, хабарласып отырдық деп. Соның өзі сізге әрі қарай күш жігер береді. Содан кейінгі де жасап жүрген суға батып кету, ол жерде сізді құтқармай қалады деген секілді. Бәрін сондай сол кезде көпшілігі ана микрофонға су тимейді ма, ол қалай сөйлеп тұр деген секілді де бір сауалдар көпшілігінің әлеуметтік желілерде талқыға түсті. Сол кезде мұзға барып тұрған кезде төтеншіліктер мұзды ойып, енді арнайы жасап қойған ғой, осы жерде қалай түсіресіздер деп тұрды. Мен де операторға қараймын. Бұл жерде микрофон қалай болады, суға түсіп кетсе, техника жұмыс істемей қалады әрі қарай. Ол кезде телеоператор Бөгенбай Абайселовтың тапқырлығы болды. Өзі ұзын жыңғыл тауып әкеп, бір-біріне байлап, жоғарға микрофонды байлап қойып, сондай жоқ жерде. Жоқтан бар жасап, солай шықтық дейсің ғой. Солай шыға білдік. Әйтпесе осы жерде жүре тұрсақ, бізге хабарласқан көрермен бар екен, тыңдап көрсек. Қайырлы күн көрермен, желіде тыңдап отырмыз. Ассалаумағалейкум, құлдызға телеарна арнасының ұжымы, сіздерді келе жатқан төл мерекелеріңізбен құттықтаймын.
ортамызда отырған мына тәжімұрат бауырымызды мына медалімен және де мына алғыс елбасының алғыс хатымен құттықтаймыз мына алып жатқанына. Тек алдағы тек үлкен белестерден көріне беруіне тілектеспіз. Тәжімұраттың өзіміз мына телевизордан көрген кезде тамсанып отырамыз. Жаңа сіз айтып жатырсыз, Альбина жаңа түріктер жасайды деп. Сондай түріктерді жасай берсін, ауырмасын, зор денсаулық дейміз бауырымызға. Рахмет. Рахмет. Неке бұл барша әріптестерге, осы бұқаралық ақпарат құралдарында жүрген, қызмет етіп жүрген, сонда өзіңе деген ерекше ілтипаты көрерменнің. Рахмет, көрермен, байланысыңыздар. Бүгінгі біздің бағдарламамыздың шығарылымы осы бұқаралық ақпарат құралдарының төл мерекесіне арналып отыр. Құттықтаймын, сауал жолдаймын десеңіздер мархабат. Тікелей эфир телефоны 27-90-20, ал Қызылда қаласының коды 72-42. Енді жаңағы Тәжімұраттың таңға жайып түріктері деп, не бір сенің түріктерін айтып жатырмыз ғой. Енді алдағы уақытта қандай бір жоспарда бар? Менің көрермен ретінде мені қызықтырып отыр. Жалпы түрік дегенде дәл менің істегенімді қасымда жүрген әріптестерімнің барлығы да істей алады. Енді бұған айта отырып, екінің бірі басын бәйге тіге бермейді. Қазір ғана осы сәтте бір әріптесім кетті. Жоғарыда вертолеттен солай түсіп сәндап істеуге. Одан да жақсы дүние күтіп отырмын өз басым. Мен ғана емес, жаңада айтып отқандай барлығының қолынан да келеді. Бірақ ұтымды жерді сол керек жерге таба білу керек сияқты, ой бола білу керек. Мен журналистің бұл тапқырлығы, ұтқырлығы осында дейсің ғой. Жалпы енді біздің телеарна өзінің осы телетіршілікке келуіне, жалпы телевизия саласында шыңдалуына, мол тәжірибе жинақталуына бір зор үлес қосты деп айтуға болады. Солай емес пе? Әрине солай. Өзім қай кезде де айтам, еңбек тәжірибемді студент кезден бастадым. Осы жергілікті халық газетінде жұмыс істедім. Сол жерден осы журналистиканың әліппесін үйрендім. Нұрлан ағайларымыз, Аманжол ағайларымыз, Нұржан ағайларымыз осы қалай жазу керек, ақпаратты қалай алу керек барлығын үйретті. Енді біз журналистика жалпы үнемі оқудан, ізденуден тұрады ғой. Ол бір сәт оқыдым, болдым, толдым деп жүрсең, ол сіз кейін қалып қоясыз. Бір орында тұрып қаласыз. Сондықтан үнемі ізденісте боламыз. Осы телеарнаға да келген кезінде де Несвел апайымыздан бастап, Айсұлу апайымыздар бағдар беріп жүрді. Қазір шеф-редакторымыз Мөлдір апайымыз жаңадай жаңашыл дүние жасауға жігері береді, ой береді, ақыл береді. Соның арқасында дейміз, осындай жетістіктерге жетіп жүр, жақсы дүниелер жасап жүрміз. Халықтың алғысын алып жүруге бірден бір ықпал еткен осы ұстаздарым деп айта аласың, иә? Жалпы өзің осы саланың ыстығына күйіп, енді суығыңа тоңып жүрсің. Бейресми түрде осы төртінші билік деп аталатын бұл сала сен үшін, Тәжімұрат, жалпы несімен қызық? Жалпы негізі? Жалпы қалай келдің сен бұл журналистика саласына? Журналистика бала кездегі арманым болды. Сол кезде үй жақта да жүрген кезде түрлі ойындар ойнаймыз ғой. Сол кезде де ағаштар ұстап алып, бір-бірімізге сұрақ қойып, сөйтіп жүрдім. Бірінші кезде бірақ ол кездерде бір журналист боламын деп телеарнадағы журналистер көп қызықтырды, газеттер көп оқыдық. Сол бала күнінен ол кезде бір сканборд, жаңағы сөз жұмбақ дейміз ғой. Сол кезде көп шешетінтін, сол газеттердің беттерінде де көп шығатын. Бастап кезде сондай құрастыра бастадым. Газеттерге беріп жүрген кезде Тәжімұрат, балалар беті бар бізде, оқушыларға арналған бет бар, мақала жазып көр деп. Сол кезден бастап газеттермен тығыз араластым. Кейін үлкен класстарға келгенде уже мұғалімдер қандай мамандық таңдайсың деген кездерде мен мектепте математиканы жақсы оқыдым негізі. Көбісі физматқа барсаң балы да аз болады деген сияқты кеңестер көп берді. Бірақ журналистикаға барамын деп сол кезде сол өзіме берген мақсатымнан тайған жоқпын, осы салаға келдім, еш өкінбеймін де. Мінеки бұның жетістігі, көрінісі дейсің ғой, нәтижесі. Жалпы енді күнделікті көзқарасты көрерменге түрлі тақырыпта тігісін жатқызып, көптеген сюжеттер осындай түрлі тақырыпта қалам тербеп, осы телеарнада сюжеттер дайындап жүрсің, иә? Жалпы былай айтқанда сен осы көзге көрінбейтін жаңалықтың жауынгерісің. Енді
бұл аманаты көп ауыр жүкті алып жүру қаншалықты жалпы жауапкершілік жүктейді? Мысалы, екінің бірі осының артында тұрған еңбекті қаншама адам маңдай терін айтшы өзім. Жалпы лайық, мысалы, көрермен оны түсіне бермейді көпшілік, мысалы, халықтар, тұрғындар. Жалпы журналистің кез келген міндеті де парызы да көрерменге шынайы ақпарат жеткізу басты. Біз көрерменге ақыл айтпауымыз керек, ой салуымыз керек негізінде. Көрермен сіздің жасаған дүниеңізді көріп отырып, одан өзіне керегін ала білу керек. Жалпы телеарнада жүріп, көрерменге жоғарыдан қарасаңыз, сіз қателесесіз. Өйткені көрермен сізді қасында отқандай түсіне білу керек. Сондай дәрежеде кез келген сюжетіміз болсын, материалдарымыз болсын, бағдарламамыз болсын, солай дайындалу қажет. Сол үдеден біздің телеарнаның ұжымы шығып жүр деп өзім есептеймін. Барынша жұмыс істеп жүр. Бағана да айтып жатырмыз, осы пандемия басталғалы күнделікті тікелей эфирде осы қаншама инженерлеріміз, режиссерларымыз сәт сайын соңғы жаңалықты, осы бас санитарының қаулылары, соңғы талаптар, соңғы тіркеліп атқан науқастардың саны барлығы да дер кезінде айтылып жатыр. Бірінші кезде шынына келгенде осы індеттің бар жоғына сенбегендер де көп болды. Барынша бізде сол жұқтырған науқастармен, соны емдеп жатқан науқастармен өздерімен тікелей жолығып, сұхбат алып, бір тікелей жұққан өзіңсің, оны айта кету керек. Жаңағыдай да бір осы індетті шынына келгенде бірінші кезде ғана қорқыныш болғанмен, одан кейін осы халыққа түсіндіру уақытында жүргенде кейбір кезде ұмытып кетеді екенсің. Ол жерде қандай талап, вирустың бар екенін, жоқ екенін көзге көрінбейтін дүние ғой. Мысалы, жедел жәрдем қызметін біз түсірген кезімізде аналардың еңбегін киініп алып, ыстықтап, терлеп жүрген нелерін көріп, мынандай 40 градусты скафандр деген жаңа арнайы науқастардың қатты ауыр жағдайда науқастар жатқызатын өзі құрылғы бар екен, соны түсіріп, қалай тазартатын телеоператор Бауыржан Қожамұрат екеуміз ішке келген кезде жаңағыға 4 науқас жатты деді ғой деп бір-бірімізге я күлерімізді, я басқаларымызды үлмей қалып қойып, дезинфекциямызды жасайық. Іштегі балалар да естіп тұрып сыртта. Бүкіл техниканы тазартып сырттан кіргізіңдер деп. Сондай қауіпсіздік шарасын сақтап. Өзің балаларың үшін, жалпы отбасың үшін қорқпадың ба енді? Енді шынына келгенде өзімізді емес, қашанда осыны айтып жүрмін, отбасымыз үшін қорықтық. Үйге барған кезде де сырттан киімімізді ауыстырып, дезинфекциямызды жасап, шынына келгенде балаларымыздың бар маңдайынан да сүйе алмай жүрдік. Жұқтырып аларымыз ба деп. Енді осындай сақтық шараларының нәтижесі шығар, шүкір, сауымыз. Енді жалпы Тәжмұрат, өзің ақпарат майданының қазанында қайнаған өзіңді қолтаңбасы бар кәсіби журналист ретінде сенің ойыңды білсек, жалпы журналистерге қойылатын басты талаптар мен міндеттер қандай болуы керек? Жалпы журналистің стилі, әрбір журналистің стилі қалай қалыптасады? Негізі стиль тәжірибе жинақтау арқылы қалыптасады. Өйткені біз жалпы аймақтық журналистика салалыққа көбінесе бөліне бермейміз. Бізде әмбебап болуыңыз қажет болып тұрады. Мен сұхбат жанрында жүрем, мен очерк жазам, мен тек сюжет дайындайым деген сияқты бір мәселеде тіреліп қалмайсың. Бір күні жаңада жақсы афоризмдерді айтып жатсыздар ғой, журналистер өзі білмейтін дүниені жұртқа түсіндіреді деп. Иә, дұрыс айтасыз. Бір сәтке барып сол жерден соған, сол саған дәрігерге барып тұрсың ба, дәрігердің қызметін бір сәт кіріп кетесің, бір кезде кәсіпкерге бар, кәсіпке кірісіп кетесің. Соны бірақ шынайы жеткізе білу керек халыққа. Жаңада айтып отырмын, негізгі мақсат шынайылық, ақпаратты шынайы беру. Журналистердің басқалардан өзгеше тұратын жері осы да. Сондай тағы ойыңды білгім келеді. Енді бүгінде елімізде осы электронды бұқаралық ақпарат құралдарымен және баспа уақыты дамып келеді қатар. Жалпы осы да осы баспа мен және электронды бұқаралық ақпарат құралдарының айырмашылығы неде және болашақта осы баспа бұқаралық ақпарат құралдарының болашағы қандай болмақ сенің ойыңша? Жалпы телеарна дүниеге келген кезде, осы телеарна пайда болған кездерде театрдың қажеті жоқ деген сияқты әңгіме болды. Өйткені жұрттың бәрі кино көреді. Газеттің қажеті жоқ деген сияқты әңгімелер болды. Қазір электронды баспа дамып жатыр. Бірақ заманына қарай дами отырып, бізде мысалы, мәселен, өзіңіз білесіз, телеарнамызда ешбір соңғы үлгіден қалған емес. Бізде де барлығы интернет
сияқты. YouTube канал, арнайы сайтымыз каналымыз бар, әлеуметтік желілеріміз бар. Кез келген телеарнадан шыққан дүние сол сәтте осы әлеуметтік желілерге жүктеліп жатады, сайттарға салынып жатады. Сондай баспа бақта осылай дамып отырса, бұл енді жаңа сайттардың басқа да мүмкіндіктерін ақпаратты сол сәтте жүріп, сол оқиға орында ақпаратты таратып жіберуге мүмкіндігі бар. Артықшылығы сода. Енді жалпы бұл тележурналистің, енді өзің білесің, әрбір жалпы сағат, әрбір минут секунды енді шектеулі, санаулы. Енді бәріміз осы жоспармен, жалпы уақытпен жүреміз. Енді осы да өзіңнің жоспар мақсаттарымен бөлсең, алдағы уақытта жалпы көрермендерді тағы қандай бір жаңалықтармен, өзіңнің керемет бір сюжеттеріңмен қуантпақсың? Жалпы күнделікті бізде қарбалас тіршіліктің арасында өзіңе алдыға бір аптаға, 10 күнге осындай мерекелер келе жатады әр саланың. Өзіңе жоспар қойып қоясың. Мына саланың еңбегін көрсетіп жерсем, мына тақырыпты көтеріп жерсем деп іштей дайындалып жүресің. Өзің ойыңды қорытып жүресің. Ойыңды қорытып жүресің. Жаңағы мен де мысалы жасап жатқан трюктерімде де мысалы суға су маусымы өткенде басталатын уақыты болды деп карантинге байланысты 10-15 күнге кеш басталды. Бірақ халық түсінбей тұрғындар ысыладық, суға түскісі келіп. Мысалы, бүгінгі күнгі дерек бойынша жыл басынан бері 15 адам суға түскен. Талап сақтамағының салдарынан сал болып жатыр. Сондайларды дер кезінде түсіндіру үшін алдыға осылай жоспарлар құрып жүреміз. Енді біздің тікелей эфирдегі бағдарламамыз пайдалана отырып, енді барша әріптестерімді осы мереке қарсаңында төл мерекемен, осы кәсіби мерекемен құттықтаймын. Есен, мархабат, біздің тікелей эфир пайдаланды. Жалпы осы салада жүргеннен кейін сізде бізде барымызға ортақ мереке ғой. Альбина, сізде осы біздің телеарнамызда жұмыс істеп келе жатқаныңызға біраз жыл болды. Сізде біраз қызықты бастан өткердіңіз. Осы телеарнаға келіп кез келген дүниемен таныс емеспіз ғой. Біз білетініміз тек камера мен микрофон. Оның ар жағында қаншама тағы қосымша дүниелер, техникалар тұрады жұмыс барысында. Өз басыңызда да талай қызық өткенін білем. Соның бірін сізге айтып берсеңіз деймін көрерменге. Мынау күтпеген бір тосын маған сұрақ болды тікелей эфирде. Бұл енді тосыннан қойылғаннан кейін мен жаңа микрофон деп айтып кеттің. Менің есіме бір қызықты оқиға түсіп отыр. Алғаш 2012 жылы студенттік университетті бітірдім. 2013 жылдың осы наурыз айында келгенмін. Бізде Ахан Алиев деген телеоператор бар болатын. Енді келген әрбір жаңа осындай жаңа мен секілді осындай балмұздақ дейміз ғой. Барлығын осындай күлдіріп, өзі ойнап сүйтіп жүретін. Мен шынымен де жаңағы мен құлағыма тағы отырған. Бұл енді көрерменге айта кетсек, бұл яғни режиссермен байланысатын бұл құрал. Мен сол бұны құлаққа қадап тағып қоямыз. Соны менің құлағымның былай қыстырып осылай тағып қойғаны мен есімде әлі күнге дейін. Петличкіміз сізге тағып қойған. Иә, петличкіні, микрофонның петличкісі маған осыны мына жаққа мен осы мен сөйлеп отырмын. Ал мынау режиссермен байланысатын мынау микрофон, бұл көрерменге осылай жеткізетін микрофон. Маған осыны алып құлағыма былай қадап қойып, бұл енді әрине қатты, бұл көлікте тұрған, иә, қатты қысады бұл құлағымды қысып. Бірақ солай мен бір съемканы солай өткізгенім есімде. Бірақ ол съемка жазылмаған, ол мен мазақ тұр екен операторда. Соны әлі күнге дейін барлық мен әріптестерім соны мазақ қылып айтады. Мен енді қойыңдаршы кейде ұяламын, бірақ былай қарап отырғанда біздің әлі де сол телеарнаның әлі біз сол ішкі кухня деп жатамыз ғой, асханасына кірмегеніміз, әлі дұрыс ешнәрсе білмейтіндігіміз ғой. Барлығы да бұл енді теориямен оқыған бөлек, бірақ практика жүзінде оны көрген бір бөлек. Сондықтан осындай бір қызықты енді дәл осындай қызықтар қазір жүрген әріптестеріміздің басынан талайынан өтіп жатыр. Әрине мереке күні осындай қызықтарымызды айтамыз, еске аламыз деген сияқты. Барша әріптестерімізді осы келіп жатқан мерекесімен шын жүректен құттықтаймын. Барлығына да шығармашылық табыс тілеймін. Тек биіктен көріне берсін. Әрбір жазған мақаласының, жасаған сюжетінен жемісін көрсін, көрерменге шынайы жете білсін.
Амин. Айтхан келсін, ортамыздан табылып осындай алтын уақытыңды бөліп, сен уақытыңды білеміз. Бүгінгі сюжеттің арнайы, вертолеттан құлау сюжетіне өзің бару керек едің. Дегенмен де, барлығын тастап, осы біздің жаңа күннің төрінен табылып, мазмұнда осындай қызықты әңгіме өрткеніне біз алғыс білдіреміз. Қашанда абырой бегінен көріне бер деймін, алғыс, халықтың алғысын ала бер, қаламды, қарымды, есім ел танитын, елге белгілі, елеулі журналист болуыңа мен шын жүректен тілектеспін, әріптес. Мереке тағы да құтты болсын баршамызға. Рахмет. Қазақ болып тумағанда нетерем, бұл жалғаннан бақыт таппай өтерем. Желде жүрік жылқы мінбей жалғанда, аламанда ат оздырмай кетерем. Қазақ болып тумағанда нетерем, өкініштен өртенерем бөтемен. Қасиетті домбыраны қолға алмай, қоңыр үнді әуелетпей кетерем. Мен қазақпын, бойымдағы қан қазақ. Мен қазақпын, мен шырқайтын ән қазақ. Бір қазақтың бақыты мен бағына, бар жаны мен қуанс екен бар қазақ. Мен қазақпын, түрім қазақ, тіл қазақ. Мен қазақпын, мен айтатын жыр қазақ. Сүйу болсын, тіреу болсын мың қазақ. Сүрінгенде, бүлінгенде бір қазақ. Қазақ болып тумағанда нетерем, қалай басқа байрақтарды көтерем. Жеті бірдей қазынамнан айрылып, жет атамды жаттай алмай кетерем. Қазақ болып тумағанда нетерем, қонақ жайлық жайын білмей кетерем. Қымыз шұбат қазық арта құртмайсыз, қадыр қашып қарным ашып өтерем. Мен қазақпын, бойымдағы қан қазақ. Мен қазақпын, мен шырқайтын ән қазақ. Бір қазақтың бақыты мен бағына, бар жаны мен қуанс екен бар қазақ. Мен қазақпын, түрім қазақ, тіл қазақ. Мен қазақпын, мен айтатын жыр қазақ. Сүйу болсын, тіреу болсын мың қазақ. Сүрінгенде, бүлінгенде бір қазақ. Бір қазақ, сүйу болсын, тіреу болсын мың қазақ. Сүрінгенде, бүлінгенде бір қазақ. Бойымдағы қан қазақ. Мен қазақпын, мен шырқайтын ән қазақ. Бір қазақтың бақыты мен бағына, бар жаны мен қуанс екен бар қазақ. Мен қазақпын, түрім қазақ, тіл қазақ. Мен қазақпын, мен айтатын жыр қазақ. Сүйу болсын, тіреу болсын мың қазақ. Сүрінгенде, бүлінгенде бір қазақ. Мен қазақпын, бойымдағы қан қазақ. Мен қазақпын, мен шырқайтын ән қазақ. Бір қазақтың бақыты мен бағына, бар жаны мен қуанс екен бар қазақ. Мен қазақпын, түрім қазақ, тіл қазақ. Мен қазақпын, мен айтатын жыр қазақ. Сүйу болсын, тіреу болсын мың қазақ. Сүрінгенде, бүлінгенде бір қазақ. Бір қазақ, сүйу болсын, тіреу болсын мың қазақ. Сүрінгенде, бүлінгенде бір қазақ. Арнамызға жаңадан қосылған көрермендеріміз болса, күн нұрлы болсын дейміз. Төл арнаның тікелей эфирінде ақпаратты танымдық жаңа күн бағдарламасы хабарымызды одан әрі жалғастырамыз. Қадірменді көрермен, бүгінгі бағдарламамыздың шығарылымы байланыс және ақпарат саласы қызметкерлерінің кәсіби мерекесіне арналып отыр. Біз тікелей эфирде жұмыс жасаудамыз, сондықтан 279020 ал қала коды 7242 байланыс телефонына қоңырау шалып, барша бұқаралық ақпарат құралдары өкілдерін құттықтауларыңызға мүмкіндіктеріңіз бар. Бағдарламамызға ат салысып, белсенді болуға шақырамыз. Біз хабарымызды одан әрі жалғастырамыз. Ойымды білдірсем деп қолыма қалам алдым. Қара сөздің майын тамызып, сүбелі сөзден орамды ой тудыратын дәл осындай сөйлемдер журналистер қауымына тән.
Я батырдың күші қаруында болса, журналистің қаруы қаламы. Қару қаламын қолынан тастамай, қарашаның қамы үшін қызмет етіп жүрген жаңалықтар жаршысының еңбек қашанда ерен. Қаншалықты техника дамып, озық технологиялар көрініс тапқанымен қоғамда қалам қолданыстан шыға қойған жоқ. Тек журналистер қауымының ғана емес, талай адамның қажетіне жараған қалам алғашында қалай пайда болды? Тіле отырайық. Біздің заманымызға дейін 1300 жылы римдіктер балауыз қолданған. Балауыз арқылы жазатын құрал стилус деп аталды. Қытайлықтар бұл кезде қола стилустерді пайдаланды. Біздің заманымызға дейін 600-1800 жылдары қаламның ролін қазының қауырсын атқарды. Қауырсын жазу сызу әлемінде 18-ші ғасырға дейін өмір сүріп, шамамен 1790 жылы австриялықтар мен француздар қаламға арналған Гриэл ойлап тапты. Ал 1884 жылы Левис Эдсон Баттермен сия құйуға болатын қалам шығарса, 1888 жылы Джон Лоуд ақшыта шаректі қаламсап жасады. 1945 жылдың қазан айында Нью-Йорктегі жәрменкеден кейін шаректі қалам үлкен сатылымға ие болды. Мәселен, 1953-1983 жылдары ақшыта 7 миллиард қаламсап сатылған екен. Қаламның ойлап табылуы адамзат баласы үшін ғаламат мүмкіндік болды. Біле білсеңіз, осынау құралды қолдану арқылы біздер ақпарат алмасып қана қоймай, қолымыздың еттері жақсы жаттығуына мүмкіндік береміз. Тіпті оны пайдаланудың тиімді әдістері бар. Осы тұста мамандар әдемі жаза білу үшін қаламыңыздың түрлерін өзгеріп тұруға кеңес береді. Ал қаламды серік еткен қаламгерлер үшін айтар тілегіміз: қаламдарыңыз мұқалмасын, жазарларыңыз таусылмасын. Алшын жазушысы Марк Твен дүниеге жарық беріп, сәуле шашатын екі ақ күш бар. Оның бірі аспандағы күн, екіншісі журналист деген екен. Арасында да журналист сәулесін шашып тұрған күн секілді әрқашан қоғамда орын алып жатқан оқиғалардың барлығын еш мүлтіксіз жедел әрі анық жеткізіп отырады. Осыны айта кетсек, журналистермен қатар әр саланың беделін көтеріп, имиджін қалыптастыратын баспасөз хатшыларына жүктелер міндет те орасан. Бүгінгі заман талабына сай баспасөз хатшысы жақсы маман ретінде стратегиялық жағынан мықты саясат бола білуі де қажет. Ол ресми, бейресми құжаттарды рәсімдеуді, келіссөздер жүргізуді, бұқаралық ақпарат құралдарын ақпараттандыруды, лауазымды тұлғалармен әңгімелесуді басты назарға алып, өз жұмысын тиянақты, аса жауапкершілікпен атқарғанымен ерекшеленетін тұлға. Дәл қазір түрлі салада абыройлы еңбек етіп, бүгінде облыстық кәсіпкерлік палатаның имиджін қалыптастырып жүрген баспасөз хатшысы Балдырған Мамин ортамызда отыр. Олай болса, бағдарламамызды одан әрі студия қонағымен жалғастырайық. Балдырған, жаңа күн төріне қош келдің. Өзіңді көргенімізге қуаныштымыз. Енді мереке, ортақ баршамызға ортақ мереке құтты болсын деймін. Енді телеарнамыздың жалпы бұл студиясы өзіңе таңсық емес. Дәл енді осы телеарнаның дәл осы студиясында бизнес бағдар атты хабарды өзің тізгіндейсің. Сол бағдарламаның жалпы түсірілімі өтеді. Сондықтан ешқандай жатырқап, қобалжып отырған жоқ шығарсың. Сәлеметсіздер ме? Ең бірінші мерекелеріңізбен құттықтаймын. Ортақ мереке дегенмен үлес журналистерде. Мен журналистерді үнемі жоғары орынға қоятынымды өздеріңізді білесіздер. Ал жатырқаға қатысты келгенде, мен негізі камерадан қорқатын адаммын. Қанша жыл, мысалға 2008 жылдан бергі қызметім, мысалы 12 жыл уақыт осы бақ саласына қатысты, сол осы салада жүрген әріптестермен байланысты болғанымен де, маған оңай спикерлерді сөйлейтін, сұхбат беретін азаматтарды тауып беру, экранға шығару, насихаттау көрсету маған оңай. Ал менің өзімді экранға шығарам деген кезде, мен эмоциямды жоғалтып аламын, мен айтатын сөзімді ұмытып қалам, мен бұрында қатып тұрып қалам. Ең бірінші бизнес бағдар хабар шыққан кезде есімде 40 па дубль жасадық біз. Ең бірінші түсірілімде ең азы 40 дубль жасадық. Кейін жаймен деп үйрендім, дегенмен әлі де болса күліп жарқырап еркін әңгіме айтып тұрамын да, камераны көрген кезде сол жерде қалып қаламын. Бұл камераның бір құдіреттілігі. Құдіретті. Сондықтан да ол журналист болу, жалпы оның ішінде журналист ішінде теле журналист болу, камерадан қорықпай сөйлеу, меніңше барлығына ортақ қасиет деп айта алмаймын. Ол арнайы сол өз ісін жақсы көретін, сөйтіп көрсете алатын мамандары болады. Сондықтан да маман болған дұрыс. Жалпы я, сен өз саланды өте жақсы көресің. Өзіңмен де бірнеше жыл бірге әріптеспіз, қызметте еңбек етіп келеміз. Тіпті сенің тауып берген спикерлеріңнің, мен айта кетуім керек, сонда сен ойының бір жүйрікті, есте сақтау қабілетінің соншалық дамығаны, сен спикерлердің барлық номерін жатқа білесің.
ұялы телефондарын. Мен соған таңғалам балдырған бұны айта кету керек. Енді сені бүгінде көпшілігі осы бизнес бағдар атты хабардан жақсы таниды, көрермендердің көзайымына айналып та үлгердің. Жалпы сен бұны енді ортада, жалпы көшеде жүргенде сезінесің ба, қалай? Таныс екен деген секілді. Бағдарламаны пайдаланып, бизнес бағдар хабарының ұжымын құттықтағым келіп отыр. Биыл бизнес бағдардың эфирге шыққанына толықтай 5 жыл болды. 5 жыл. 2015 жылы алғаш жұмысты бастаған болатынбыз. Сондықтан да осы алғаш жұмысты бастағаннан бастап бас қасында жүрген редактор Гүлшара Башарова апайыма рахмет айтқым келеді. Қасында жүрген жігіттердің барлығына рахмет айтқым келеді. Бизнес бағдардың үзілмей экранға шығуы сол Гүлшара апайдың арқасы. Мен ол жерде дайын Гүлшара апайдың дайындап берген ақпаратын эфирде көрермендерге ғана жеткізу үшін, ал соның артындағы бүткіл еңбек материалды дайындау, мәселен, кейде 15 минуттан кейде 20 минутқа дейін баратын хабарды дайындау, соның басы қасында болып Гүлшара апайдың. Бұл жерде сенің еңбегің бар, қонақ тауып беру, сенің қарымдастыру. Дегенмен, бизнес бағдар, жалпы басапқы кезде бизнес бағдар ашқан кезде мен ешкімге айтқан жоқпын, мен телевидениеге түсіп жүргенімді. Негізі қазалының қызымын, Қызылорданың келінімін қазір. Түркіндетіп қазалға көп бара бермейін. Туысқандарым мені 2 жылда көрмеген, тіптен 5 жылда көрмеген туысқандарым бар. Солар, сол туысқандарым кейде тұрақты бизнес бағдардан көріп отырады екен. Одан кейін класстастарым көреді екен. Таныстарым көреді екен, кейбір студент кездегі өзімнің жаңағы бірге болған құрбыларым көреді екен, достарым көреді екен. Тележурналист болып кеттің бе деп айтатын шығар? Иә, телеарнада жұмыс істейсің деп айтады, бірақ мен телеарнада жұмыс істемеймін, телеарнаға қызмет етемін деп айтамын, өйткені мен журналистпін деп өзімді есептемеймін. Мен тіптен өзімнің атам, жолдасымның күйеуі, немерелеріміздің атасы, ол кісінің өзі менен сұрайды, сен өзі бір бағдарламаға түсіп жүрсің ғой, келін болып түскеннен бастап қай уақытта көрсетіледі? Мен 5 жылдан бері атама уақытын айтпаймын. Неліктен? Мен өзімді экраннан көруге қорқамын, ұяламын. Бір күні мынадай жағдай болды, келін болып түскеннен кейін бір 6 ай болар ма әлде 3 ай ма білмеймін. Үйде кішкентай жолдасымның қарындасы бар, ол кезде ол 4-5 жаста болу керек. Соған телевизор облыстық Қазақстан Қызылордасы ол кезде қосылып тұрған. Мен шай әкелем дегенше, ата балтатені көрсетіп жатыр. Папам тұрып алып көріп, туысқандарға звондап, міне біздің келінді көрсетіп жатыр. Мен сөздің шыны, мен өзім хабардан міне шығып жатырмын деп айтуға, әсіресе туыстарға жеткізуге ұяламын. Сондықтан әлі күнге атам сұрайды кейде, қай уақытта сен? Ой пап, білмеймін мен деймін. Болды, бірақ ау сөзбен құлады, мен білмеймін. Көпшілігі негізі сондай, өзі камерада сөйлейді, бірақ телевизорын көрсеткен кезде ұша көріксе береді, батылы жете бермейді. Бірақ кейбір азаматтар болды, телевизордан көріп жүрмін, кейде бір салонға барғанда, бір арнайы нысандарға барған кезде мен сізді бір жерден көрдім, осы телеарнада жұмыс істеймін. Басқаша бір сезімде болатын шығарсың енді? Әрине, болады, бірақ іштей ұялып тұрамын, себебі айтып тұрмын ғой, нағыз журналист емеспін, мен дайын дүниені халыққа жеткізу үшін, сондықтан іштей шамалы ұялып тұрамын. Иә, негізі көпшілігі соны журналист пен осы жүргізуші дикторларды ажырата алмай жатады. Иә. Енді балдырған, сен енді еңбек жолыңа келсек, жалпы сен еңбек жолында осы қала әкімі аппаратының бас инспекторлығына бастадың, осы қала әкімінің баспасөз хатшысы болдың, одан қалалық ішкі саясат бөлімінің басшысы қызметін атқардың. Жалпы өзіңе артылған әрбір қызметті сен осындай абыроймен, жауапкершілікпен атқарып келесің. Бүгінде осы облыстық кәсіпкерлер палатасының баспасөз хатшысың. Өзіңмен әлі де біз бірге жұмыс жасап келеміз. Жалпы бұл салада өзіңнің бір кәсіби шеберлігіңді көрсетіп келесің. Жалпы баспасөз хатшысы болудың жауапкершілігі қандай екен енді? Бұрынғы қызметтермен салыстырғанда. Жалпы осы жерде шамалы тарих қысқаша өзімнің еңбек жолында тарихқа тоқталып өтейін. Қала әкімінің түгінде бас инспектор болмай тұрып, жалпы менің бақ саласына, баспасөз қызметіне келуіме әсер еткен бір үлкен оқиға болды. Кішкентай кезімнен негізі мен өзің айтқандай журналистпен диктордың айырмашылығын білген жоқпын. 8-ші класта мекен, 9-ші класта мекен. Көбісі білген, ажыртамашылық. Кім боласын, мамам айтады ғой енді, мамандығын таңдай баста кім боласын, мен диктор боламын деймін. Сосын айтады мама, мама біледі ғой енді диктордың журналист жағы, диктордан бөлек журналистік қызметті де атқару керек екенін біледі. Жоқ, сен ертең қыз баласың, отбасылы болуың керек, анда мында жүресің ба, отбасыңа кім қарайды деп. Солай негізі бала арман ішімде қалып қойған. Осы университетті бітіргеннен кейін менде
өзім мұғалімін, тарих және география пәнінің мұғалімімін. Оны білмеппін осы уақытта. Тарих және география пәнінің мұғалімімін, қолыма дипломды алдым. Жұмысты бір жарым ай барлық мекемелерді аралап жүріп, резюмелерімді тастап жүріп, жұмысты Гарананың басшысы сол кезде қазіргі Жұмабек Алиевич сол кісіге кірген, маған жұмыс тауып беріңіз. Мұғалім боласың ба? Боламын. Шанхайға барасың ба? Барам. Қорықпайсың ба балдарға? Қорықпайым. Иә, өзіңді тәуекелшісің сен. Сонымен маған қолыма жолдама берді. Сөйтіп тұрған кезде құрбым Жазира Абдыраманова хабарласады. Балдырған қалалық әкімдікке жағы баспасөз хатшысының көмекшісі керегіп жатыр екен. Сол кезде қала әкімі бізде Серік Қожанияз. Сол кісінің жа баспасөз хатшысы Гүлбақыт деген қыз, соның қасында көмекші керегіп жатыр екен. Баруға қалай қарайсың? Сенесіздер ме, сол кезде мен мұғалімдік жолдамам ең азы 40 мың теңге айлық алатындығым, ол 2007 жылы үлкен айлық. Ал баспасөз хатшысының көмекшісі деген қандай міндет атқарады, қаржысы, жалақысы қалай болады білмеймін. Бірақ бірден келсін, Жазира мен барам. Одан жалақысы аз деген түсінікті айтасыз. Жазып мен барам. Түстен кейін бірден барып, Гүлбақытпен таныстым. Жаңағы жұмыспен қамту орталығы арқылы, қазіргі Сабез арқылы дейміз ғой, сөйтіп жіберетін болды. Мен процедурасы мен дым қызықтырып тұрған жоқ, барам болды. Солай барып, мен бірінші кезде жұмыспен қамту орталығы арқылы қалалық әкімдікке жұмысқа, қалалық әкімдікке жұмысқа емес, 6 айлық жұмысқа қабылданған уақытша. Содан кейін сол жерде 6 ай жағы кімнің Гүлбақыттың жұмысын көргеннен кейін, 6 айдың 4 айында қасында болдым, жұмысын көргеннен кейін қызығушылығым оянды. Содан мені маман ретінде жалпы жауапкершілікті маман ретінде қалыптастырған облыстық ішкі саясат басқармасы. Мен 5 жыл сол облыстық ішкі саясат басқармасының мектебінен өткенмін. Нөлден бастап өткенмін деп айтсам болады. Маман ретінде өттік, соны басқардың өзің айқында. Сол қалалық әкімдікте басқардым, бірақ облыстық ішкі саясатта мен ең алғаш жастармен жұмыс жасау бөліміне қабылданған, бірақ мені маман ретінде сол кезде жақсы таныған Ақтолқын Сұлтангереева, қазір Петро Казахстанның баспасөз қызметінде жағы қоғам мен байланыс департаментінің басшысы. Сол кісі мені негізі сыртымнан жүріп өзі бақылап, мен өзім білмейтін қырларымды сол кісі тапқан болу керек. Өйткені, ашқан болу керек. Себебі мен жастармен жұмыс жасаған ұнады ма? Ұнайды. Бірақ менің қалауым, менің мүмкіндігімді, менің потенциалымды ашатын сала бұл журналистермен жұмыс жасау екенін аңғарып, сол кісі өзінің бөліміне ауыстырып алды. Содан кейін барып ашылып шыға келдім ғой. Қырларымды сол кезде барып білдім. Осындай дәрежеге жеттім деп айта аласың. Жалпы енді Балдырған, сен осы облыстық кәсіпкер палатаға келгелі, өзіңнің қызығушылығымен жалпы бұл салаға сен баспасөз хатшысы ретінде қандай жаңалық әкелдім деп ойлайсың? Қандай жаңалығыңды айта аласың? Мен жаңалық әкелмеген шығармын. Баспасөз хатшысының істеуге тиісті жұмыстарын істеп жатырмын. Менің енді көбіне-көп мән беретінім бұл кәсіпкерлерді көбірек көрсетуге тырысамыз. Сол кәсіпкерлер арқылы палатаның жұмысын көрсетуге тырысамыз. Ең басты кәсіпкерлерге, яғни мемлекеттік қолдау жалпы кәсіпкерлерге қазір жасалып жатқан мүмкіндікті дер кезінде ақпараттың жетуін қамтамасыз етіп отырамыз. Соның ішінде енді бір ерекшелігі осы телеарнада сол 2014 жылы мен кәсіпкерлер палатасына ауысқан кезде Жағыпар Мандырович пен осы телеарнаның басшысы үлкен рахмет айтамын. Сол кісі Балдырған кәсіпкерлерге қатысты бір бағдарлама жасайық деп, аға келсем, барлық ақпаратты тауып беруге дайынмын дегенде, жоқ, ақпаратты тауып бермейсің, сонымен қоса өзің арман қарай соны жүргізесің. Мен сол кезде, аға, мен емес, мен барлық жұмысын істейін, бірақ камера емес дегенде, жоқ, өзің алып шығасың деп, қазір шүкір жағы кәсіпке келіп жатқан жастар болсын, кәсіппен айналысып жатқан азаматтарды насихаттап жүрген кезде, яғни халыққа сенім ұялатады ғой, насихаттау жұмыстар. Сол жолда осы телеарнадағы бизнес бағдардың, осы телеарнаның еңбегі өте зор. Сондықтан да Жағыпар Мажолышке сол кезде қорықпай бірден мүмкіндік берген үшін. Жалпы сен өзің тәуекелшілсің, бұл осының нәтижесі. Енді бұл айта кетейік, баспасөз хатшысының осы бұқаралық ақпарат құралдары өкілдерімен байланыс орнатып, тіл табыса алуы бұл оның шеберлігінің көрінісі деуге болады. Бұған енді келісесің ғой, жалпы баспасөз хатшысының міндеті туралы бір көрерменге аз-маз айтып жіберші, біздің уақытымызда санаулы болып тұр. Міндеті болғанда жалпы негізгі стандартты міндеттер бұл коммуникация, яғни байланыс орната алу керек. Тек қана журналистермен ғана емес, келесі баррикаданың екінші жағы, мысалы мен кәсіпкерлік саласында жұмыс істеймін ба, қазір кәсіпкерлермен де байланыс орната алу керек. Жалпы тіл табысу ғой, одан кейін дер кезінде яғни кешіктірмей ақпаратты беру.
қазір ақпарат пен технологияны тез дамыған заманда ақпаратты дер кезінде беріп үлгіру өте маңызды. Жалпы мамандықты сүйеу керек шығар меніңше. Мамандық немесе істеп отырған, атқарып отырған қызметім сүйеу керек шығар. Мен негіз журналистерді жақсы көремін, сондықтан да мен жұмысымды сол үшін де шамалы нәтижелі болып шығатын шығар. Өйткені сұраған кезде мен бір күндіз болсын, түн болсын тезірек беруге тырысамын. Балдырған, сен нақты ақпаратты қалай беруді барлығын білесің. Журналист нені талап етеді, нені керек етеді. Ол мысалы, сен сюжеттің оның қазанда қайнадың білесің, көзбен көріп жүрсің, осы салада өзіңде жүрсің байынша айтқанда. Енді біздің бағдарламамыз енді тікелей эфирде, уақытымыз санаулы, оны да білесің. Сондықтан барлығын осы бағдарламамыз пайдалана отырып, барша сүр журналистерін құттықтайын бесең, мархаба. Жалпы журналистер жаңа айтып жатырмын, мен ерекше жақсы көремін деп, өткені еңбектерін мен баспасөз хатшысы болмай тұрып та, сол 2007 жылдан сол 2014 жылға дейін барлық аралдан бастап Жаңақорғанға дейін біз бір жылына 4-5 рет журналистермен бірге аралап шығатын тұғымыз, сондықтан да еңбектерін көрдім. Одан бөлек бір ғана 3 минуттық сюжеттің өзіне қанша картинка жиналатын дизайнерлермен, монтажерлермен отырып көрдім. Операторлардың бір ғана кадры жаңағы жинаған картинка дейміз ғой, 1 секунд, 2 секунд, бірақ оның қалай маңыздылығы, оны да көрдім. Кешкі сағат 9-да кіріп, таңғы сағат 7-де шыққан күндерім болды телеарнадан 1 сағаттық толық картинканы жинап шығу үшін. Сондықтан да еңбектеріңіз өте елеулі, әсіресе бүгінгі мерекеде осы салада жүрген журналист әріптестерімен қоса монтажер, оператор, осы экранның ар жағында көрінбейді еңбек ететін, үзіліссіз жұмыс жасауына қызмет етіп жүрген барлық әріптестерді құттықтағым келеді. Еңбектеріңіз ерен, сіздерсіз халықты дер кезінде ақпаратпен қамту мүмкін емес. Мысалы, газет саласында ол баспа қызметінде жүрген азаматтар, телеарна саласында барлық техникалық жаңа құралдарға жауап беретін азаматтар, журналистер, барлықтарыңызды мерекемен құттықтаймын. Ең бастысы шығармашылық табыс тілеймін, абыройлы болыңыздар. Өзіңе де мереке құтты болсын, бағдарлама төрінен табылып, осындай қызықты, мазмұнды әңгіме өрбітуіңіз алғыс айтамыз. Жасап жатқан жұмысың берекелі, жемісті болсын, шығармашылық табыстар тілеймін, аман болайық. Әумин. Қадірменді көрермен, бағдарламамыздың бүгінгі шығарын осы тұстан тәмамдаймыз. Құрметті қалам иелерін бүгінгі мерекелерімен тағы да құттықтай отырып, ерен еңбектеріңіз бен есімдеріңіз жұлдыздай жарқырай берсін деген тілек білдіреміз. Егемен еліміздің жарқын белесінің жаршысы бола беріңіздер. Жазарларыңыз көп, қаламдарыңыз қуатты, сөздеріңіз өтімді, еңбектеріңіз жемісті болғай. Амандықта жүзгенше. Мына жерде сәл ұқсамайды маған. Әкеден бір жүрмек жоқ.
көрмен ақсы бірге анаңның омыт башы түні қосын бір түнді түрт бөлгені Субтитры сделал DimaTorzok.